Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігім. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 тақиқа. Басылайымыз алалық ол әдемнің ең игі қасиеті деп аталған радио беруімізді. Қайдай қиын, қайдай ауыр болса да, бүгілмедік біз қауғадың алдында, неге десең сене едік ардайым, ярық күннің келеріне алдыда. 1941 елдің язы айла құрғақлы, ем тұншықлы еді. Даңғылдағы масақлар ерге дейін иледілер. Оңыз бай болайық деген сенім бар ауыл әдемлерінде. Түгірек яқ тынышлыққа, берекетлікке көмілген. Қасталы күнлер болайықлары түслеріне дейінбейділер. Ерді көкті сіңкілдетіп, төгірекке қара хабар Шабаз ауылына да келді. Ата-анадың өктемілі, әйелдің сыңар мазалы егіті Юсуф, ятқан ері ярық болсын, ол сөйле яшадан тайған, ясы етпесе де район орталығына көплеген ауыл ясыларымен бірге шабысадылар. Қауға басланған деп ауылға хабар кеткенней, ол өз ырқыман соғысқа кетпеге тоқтасады. Маздок, Грозный, Сталинград, Прибалтика юртларында озған сынасыларда оларды дұшпаннан босатуда ясы икон белсінлі қатнасты. Неше бір кере Юсуф яралы да болады. Ама госпитерлерден ол үйіне туыл, а өз полкына қайтпаға сүйеді. Еңумен Юсуф Картуков ата юртына қайтады. СССР-дің өр советін указыман 1944 елдің 1 майында Юсуф Картуков Кавказды қоршаланған үшін деген медальге тиісті болған. Өкінішке отлы күндер, еллар көплеген егітлерге тиісті сауғаларын алмаға амал бермегендер. Ене солардың біресі бізім сыйлы ердесіміз Юсуф ағай Картуковта болады. Ярқырады, яйнады, қанман, янман, өкінішлі йойымыларман келген медаль Юсуф ағайдың омрауында. 2006 елда Юсуф Картуков сол қауға елларын есіне түсіріп, бізге хабар айтқан едім. Сөйлесізді оның хабарын бізім радио тыңлашыларымыз тыңламаға шақырамыз. Юсуф ағай, қауғадың мені басланғанын ескеніңізде ерігіңізге қайды сезімдер келділерді? Күн батары беттен келеді аған, айындағы ярқырап, әр бірде біз айтытамыз деп, күшке баладамын пысымыла, пысымыла, сондай бізге бір ұзат, сондай бек, янымызға бек, айындырықтан қорққандай болып, соны естік оқа бар. Біреуде не болды қолларын суық болып, біз о заманда школды құтылып, әр бір яс балалар мұрадымыз бар еді, біреу оқымаға бар яқ, біреу құлыққа бар яқ, соны ескенен соң көп түрі. Көтірі біздің ауыл адамлар кеттілер бек үйкендер, ең әрі адамлар, ең ақылы Кубанов Ажатай, Дүрменов Муса Османович, олар яс адамлар көтірісі кеттер қауға біздің құралды сақламаға деп. Олар мұрады еткен қауғады басап, деп, біз 15 қардаш болы таңыз, аты Советский Союз деп, 15 қардаш. Олар мұрады еткен сол 15 қардашты бір-бірімен жау етерміз. Сосы мұнай Конгралды Россияда, Советский Союзды бірден бұзармыз деп. Олар мұрадына етпеді. Ені сол 15 қардаш бір-бірімен тағады бек тен болып, тағады бек бір-бірісімен қардаш болып қауғады басылады. Мен 1942 елда августе немістер бізім ауызды Керу Кавказды Расуды 26 июльде неткен заманда кірділер бізім Керу Кавказға. Бізім халық біледі, Керу Кавказ, жүректің бір клапаны, Керу Кавказ болмаса Россия жоқ. Сонда бүгін күн бізге задача берілді. Сол яс адамар болып мен қарашайлармен, шеркешлермен, орыслармен, нұғылар көтірі мүлеттері кеттік август айда. Тоқтамыстан Найманов, Баубек, Байыс, Вахмет. Бізім ауылдың Әділхалқ ауылынан Бекезев Тауқан, Керейті Вережеп, Кубанов Сойын, көп мүлеттері Алақай ауылынан Еркен Халқ, Кролов Әмірби, Каракаев, Умар Рамазанович,
Иркен юрт алдына ксеровтың тұқымлары, қардашлар бөл ксеров, Юсуп, Менлеви, Кроловлар. Карамзай ауылдан Карамурзин батыр мырзалар көлім болып солар көт түрімізді жиылсып Невинамыскеден, Георгиевскесі, Георгиевскеден Ленинаканда формировать етіп, и сақлап асадық Керу Кавказды, Северный Кавказды. Онда біз болдық Дағыстанды сақлап, Чечени, Ингушетияда, Осетияда. Нетек, мен сол айтқанымыз көтерімізді артиллерийский полққа түстіп. 322-ші стрелковый дивизия, 985-ші артиллерийский полк. Мен наводчик орудием. Сол наводчик орудияда, біздің орудийный расчетымызда. 9 адам ішінде 7 міллет, 7 түрлі міллет қардашлар бар еді. Онда молдаван да бар еді, онда орыс да бар еді, онда армянин да бар еді. Бізді ноғаймыз көтеріп жатқан міллет. Но бір адам болып, бір семьядан, бір туған әйелден болып, соны етіп, оборонять етіп басадық біз Керу Кавказда. И 1 январда, 43-ші жылда қуып басладық біз. Немістерді наступление. Уже соңынан бізім дивизия, бізім полк саулай асабажать етіп, Осетияда да, Чечен-Ингушетиядан, Дагестанды, Маздоктан баслап, и Ставропольский, бізім дивизия Ставропольский крайға. Еттік минеральный водтан біз Ставропольдің, егердім күнбатарға қарасаң, оң бетінде, Ставропольдің керу бетінде озып, Александровка, Грачевка, Донской деп и Краснодарский край да озып біз освобождать етті. Мен не деде болдым Савропольский освобождение 347-ші дивизия 907-ші артиллер полктық Ставропольдің освобождать етті тан дивизияда. А мен құлығы мен наводчик орудиядың 1-ші номер батареяда. О заманда қыс қайдай бек қаты қыс еді 43-ші жылда. Айтып озғым келеді ол бізді, әр бір ауылды, бір станицада, селоды деп осы қайтып бізді қуанып сақлайтанарын. Айтқым келеді бір Донской неде, бар Ставропольский крайда Донская деп станица. Соны айтқым келеді есімізді, біз екі яз болып бір үйге кеше қонмаға кірдік артиллеристер. Оның қоңысы орыс қысқияқлы келіп, сенде дейді Мария, екеу бар менің үйімде біреуде жоқ деп, мені алып кетті басқа өзінің үйіне үстімді жуып жатады. Оны мен айтқым келеді, орыслар болсын, қайсы мілетіп қарамын, қайтып бір-бірімізді уважать еткені. Ертелікте қауға, соғысқа тигара мені ұяндырдылар, соны еді бек үстімді кірімде жуып сөйіп еткен, онда бек встречать етіп. Одан соң январь айда, февральда біздің дивизия, біздің полкымыз город Азов деп бар, Ростовский облысы, соны освобождать еттік Азовты. Азовты освобождать еткеннен соң, орам Красноармейский орамнан етіп, біздан өтіп, біз өттік Северный Донецтен, станица Никлиновский деп Ростовский облысы. Сонда, қыста, уже февраль айы, март айы келіп, біз біраз тыныш аймаға қалдық. Где-то айярым, станица Синявская деп, дивизиямыз село Чалтырда, армянский қырылды сонда тұрып, әзірлендік яңғы соғысларға. Бірінші соғыс немістеріміз де қайырды болды да, бірінші соғысымыз? Бірінші соғысымы бізім Маздокта болды, 42-ші жылда, бірінші ең соғыс, о, неден келіп қауғыт басылғы. Біз артиллеристер командаман ат сатаник айтқан не зат ол оны 9 адам 9 орудийный расчет дейтаған бір-бірімізді көзімізден қарап аузымыздан үндемей бір-бірімізге зат керекті білетайнік сол заманда и бірінші наградамды мені 42-ші жылда оборонада Кавказдың оборонасына бірінші медальмен наград етті мен оның ішінде бар еді Пархоменко Николай дейтағанда декабрь айда 42-ші жылда. А онан соң біз со қауғаман наступление барып, еттік Ростовский облысы, станица Синявский де Тыншаймаға бір ай ярым, Тыншайдық яғылық қауға әзірленіп.
Юсуп ағай, әлбетте қауғада бек ауыр қиын болған. Есіңізде қалған бір хабарды айтсаңыз кен, ауыр күндердің бірісінде. Оны озат айтсақ, бек көп ауыр күндер. Ауыр күнменің сөйлеге шық көздің алдында тұрады. Май айда, апрелде МИУС фронт деп бар еді, МИУС. Ол кішкені кеші құрақты, бұды кішкі су. Расы, МИУС фронт деп аталған. Сонда біз язда қайды деген қантығы соғыс болды. Сол заманы көттүрістен бе қиын қайтып, алдымыздағы пехота, передовой линия қашып, ал артиллеристер жаяу туыл. Ол топты таслап қашаяқ туыл. Ана огневой позициядан уже командир артиллерийский батарей бізім огневой позициядан келіп сүйерден етіп. Уже біз эм-артиллерист прямой наводкамын немесермен соғысы пасадық. Қайдай ауырылады сен орман айтып соғысасын, қасыңнан анары қашып кетеді пехоталар сен огневой позициядан. Ол менім үлгішім өтектім, сонда бізім штурмовиктер бар еді, яңы самолеттер шыққан. Ана оны танкалар дететіген солар, біз қарап тұрғалы именіне пехотады артына қуалап, орнына салып, ені сол қайды бек қиым болады дезі біз. Бек, оздатарды айтсақ бек көп не, ені сол есімде қалған. А басқа соғысларда болған бір қайта немецкий самоходный не бар, Фердинанд деп самоходный пуш, ол екінші қайта атпайтаған. Егерде бірінші снаряд пен ол тимесе саға, екіншіде уже біл аяғыңды көтер, уже ол балванкама соғып, сонда мен секунд болыр деп соның алдында сол Фердинандты мен ықтым. А үш орудияды солай батарея үш орудияды ол уже қалдырды. Единственный мен қалдым, мен ықтым сол Фердинанд. Ол да бар еді, одан соң наступление десем ол деп, соңнан біз уже жөнедік Запорожье, город Мелитополь дейтағанда, сонда қауға өттік біз деп. Особенно біз айтқым келеді бізім, ашой ятқа ерді елеті болсын, Бекизов Тауқан, Найманов Бауек деп Тоқтамыстан, Ксиров, Курелов Ибраим деп, еркен юрт ауылынан қартылар. Сол Мелитопольді алып сонда қауға өттім. Ең соңында Мелитопольді біз алғаннан соң мені фронттан бір 20 яс болып бізді фронттан снимат етті Сталиннің приказы. Не зашын екен бас дегенде біз дәжін білмей қалдық. Сол заманда уже 43-ші жылда Сталинградқа келіп учебный подразделение түстік біз қауғада болғанлар. 25-ші жылда туғанлар. Сонда учебный нетіп қоғылап зарылыны кетпейін еткен заманда мені тағы да бір 10 яс болып орыстар ебермеді қоғылға. Біз уже үйретіп тұрдық, әзірлеп, мен артиллеристерді әзірлейтәді, минометчиктерді, артиллеристерді специалистым сол, ана бір өлері разведчиктерді специально бізге әкелі еріп қоғылға кіргізбей үш ай әзірлейміз, оннан соң фронтқа. Соны етіп тұрдым Сталинградта. Юсуп ағай, ең бүгін сіз қайыры елықтыңызды? Ең бүгін? Майда, апрельдің соңында біз әзірлеген адамларымызды фронтқа өзіміз әкетіп беретәнік, қауға дететәнік. Мен елықтым ол ден победеде еңілі күнді. Бізім әзірлеген артиллерист пен Сандомирский плацдарм деп бар, біз Шауляй деп, Литва ма, Латвия ма, сол соқыраларда, сонда барған заманда біз естік қауға құтылған деп. Ол оны қуанышты, оны сөзбенде айтып болақ туыл. Оны бір затпен күтірді бана равнят еді болмайды. Ол күтір айтып болақ туыл. Ол қайдай қуаныш, әр кімді болған сауытыман, әр кімдесін не құшақлас дезет, оны оны мен білмеймін қайсы сөзбен айтпай болақ, ондай қуанышты қауғады, соны біз құтылдық Шауляй дейтін Латвияда. Бүгінгі күнде Юсуп ағай, сізге міне біздің правительство, район администрациясы, Адыгабель район администрациясы қауғада болғандарда, қауғада қатынасушыларға есетіп, ярдам етіп демеу өтіп тұрадылар ма? Мұны сөйле деп айтам, ол өтірік болақ. Басылық өзіміздің бізім ана ғылавамыздан, еркін шақырдан. Бек үйкен бізге ес береділер. Ну ес береді бізге не зат? Ару сөзі.
Любой затпен бізде кірсек, әру сөзімізге айтып, әру затын етіп, бектезде бек разымыз бізім ғылабаға. Айтпасың бұрысы әлемет. Байбайысов, келді Мұрат Альбиевич. Оның орын басары Григориади, Григорий. Олар көт түрісіді. Оның соң затып айтан бізім медицинский құлықшыларымыз айтпай болмайды онда. Оқынды орнана сөзлеріні қарасаң, сен өстіршат еткен. Просто ауырғанымды мұтасын оқында, просто ұяласын оқында. Қой, мен неге келдім сосымында деп. Район бегі көн правительсі. Но айтқымызда келеді, айт көп сөзлерін. Олар қолынан кеген етеді. Район администрация, яңы, тағады уже қосылған бізді депутатлар айырылған. Но орды әлді біз танымаймыз, бегі көн көп сөзлер берген еді олар. Ана Выборгдың алдына баряқтан алдын. Науын етермен, науын етермен деп. Депутаттарымыз не болса да үндемейді сөйле, үндемейді. Ясырынғанлар құры сөзді ашағын айтқан, арбатын айтпайды. Ол көтерісінің көп президент Россиямен елқанда етеді. Юсуф ағай, бұлтырларды сізге медальлерді бергенлерді, сол медальлерінің ақпанда бірек қабар көрсеңіз кен? Бұлтыр 60 ел болған заманда біз бек қуандық. Не то, что біз қауға қолымызға сауыт сылап қауға өткендер. Мұтпатылар бізді асырағандар, бізге кейін берген, бізге сауыт берген, сол адамларды біліп, ветераны тыйылы деп, оларға деп, біз оға бек разы болдық. Но мен бұлтыр екі медаль алдым, соны 60-летие победы. Екінші медаль, біз со заманда өскіміз, со заманда туғамыз. Медаль 60 лет коммунист болған, мен қауға заманда, 43-ші жылда мен түскенмен партияға. Онда бар еді деп, айтпасын ке, қойыңыз, айтсаңыз қауғадың не зат болған, тура болған. Екінші сөз қауғада қалғандардың за Родину, за Сталина. Мүнсігірді айтқым келеді тағада. 300 адам Александр Матросовтың подвигін неткенлер, а бізім ішінде кішкенекен оғай мүлетті Қалмырза Көмоков өзің көкірігімен басып, отты сөндірген. Қозат, бек нетеміз, ол бізім история. Айтпай болақты ол сонында айтаймен деп. Бек разымыз ол беттен. Сөйлігі заманда, мүне тиістетін шайда тұрған заманда үйіңізде не қаршы егесізді? Бізде нетеміз, сиғанар саймайтан, айел неш адам екен деп. Біз сайғымыз кемейді. Сөз үшін еркін юрт алыны бір мүлет, біздің мүлеттен бір оғалымада қауғада болған болып. Еркін халықта сайғым кемейді ал. Екін халықта, бізім ауылымыз әділ халықта, бек азайдық. Кетеміз, заман алады. Сонда бізім, не зәт, білгенімізді біз школға. Мен мұнда көршінші бізім организация, Еркін Шахарда біз школда балармын. Олармен көрсеміз, білгенімізді айтамыз. Көргенімізді айтамыз, ясырға біз тілейміз, қыралдың сүймегі керек. Егердің қыралдың сүйілмеген ол еңдірір. Егердің жігітлік болған, өзің қыралыңды, хайелімді сүй. Хайелімді сүйсің, нәш ол сенің қыралың. Сондайға яс жауға жігітті болмаға керек, бір-бірісін сатпай. Әдірленмеді керек. Кім біледі қиындық біздің басымызда? Ақ көрзат мен айтамады қиындық біздің басымызда. Ана история доқитанар біледер алғараңыз. 15 қардашы бір-біріне жау болдық. 15 қардаш ашылды. Алғаратаға Грузин Кантарев рейхстагқа байрақты неткен еді. Асөлі біздің әскерді нақуып шығарды өзінің қаралынан. Яда нелерді айтақ, Германияда біздің әскер... Американцар онда тұрады мұнда, айтаңыз онда айтпай болақты ол. Таға да кебір айтайым мен. Біз шықтық, американцарға ел бере қойдық. Не затқа біз, бізім қаруымызы ордан артық бар. Егердім жігіттей болса бізім халқ, бізім құралымыз. Біз инанамыз. Адам айтады өлсе де сол, инанып, өнді сол, инанған соңында әжел болады дейді. Ауырыш айтсам, сол зат не тесі, біз сөр олмыз, сенеміз бізім құрал. Аяқ үстіне мініп тұра қалдыр түзінен. Сөйле сіз тыңладыңыз Еркен Шахар пасеологынан Ұлы Аталық қауғасының қатынасушысы Юсуф ағай Картуковтың хабарлауын.
Сағынып сені сары қайдым, бір хабар неге бермейсің? Суытпай екі арады, көрмеге неге келмейсің? Суытпай екі арады, көрмеге неге келмейсің? Ялбарым саған тілеймін, бір хабар Яздағы қағыт қарыздама, яне заманым болмайма. Менен басқа бірің болып, сол сені яне қоймайма. Менен басқа бірің болып, сол сені яне қоймайма. Ялбарым саған тілеймін, бір хабарым арыбым менім күнайым, жүрекке тыныш еталым. Арыбым менім күнайым, жүрекке тыныш айым күнім, яныма юып бол дағы. Мұңлы менім көңіліме, жылуыңды сен бер дағы. Мұңлы менім көңіліме, жылуыңды сен бер дағы. Ялбарым саған тілеймін, бір хабарымды бер дағы. Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.